Филиппиндік содырлар тұтқынға алған екі неміс азаматының біреуін 17-ші қазанда өлім жазасына кеспек. Бұл туралы Абу Саиф лаңкестік тобының өкілі жергілікті журналистерге телефон арқылы мәлімдеген. Осының алдында олар егер Германия ақштың ислам мемлекеті лаңкестік ұйымына қарсы операциясына көмектесуді доғарып, 250 миллион филиппиндік песо төлесе, немістің екі азаматын да босатамыз деген болатын. Бірақ ресми Берлин бұл талапты жауапсыз қалдырды. Бүгін әсіре діншіл қарулы топ серкелері 70 жастағы Стефан Аканьокты екі аптадан кейін атып өлтіреміз деп дух көрсетті.